Арнамызға қосылған көрерменге таң берекелі болсын дейміз. Эфирде қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы. Ал біздің студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Таныс болыңыздар. Шанбаев Тархан Түгелбайлы, Ақтөбе Жоғары Политехникалық Коллежінің автоматтандыру және басқару бөлімінің меңгерушісі, және Абутайыр Тұрарұлы, автоматтандыру және басқару мамандығының 3-ші курс студенті. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Қош келдік, рахмет. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Тамаша. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Арнайы уақыттарыңызды бөліп келіп жатқандарыңыз үшін рахмет. Ендеше бағдарламамыздың ең алдымен ауанын анықтап алайық. Әңгімеміздің сіздер туралы бұқаралық ақпарат құралдары соңғы уақыттары жарыса жазып жатыр. Әртүрлі телеарналардан келіп түсіріп, сіздерді көрсетіп жатыр, дидактикалық насихатта жүргізіп жатыр. Ол сіздердің қазақ тілінде сөйлейтін робот жасауларыңыз себеп болып отыр. Аталмыш роботты жасауға енді авторлық танытып отырған Абутайырдың өзі, артынша сіздердің жетекшіліктеріңізбен бұл роботты жасау идеясы қайдан келді? Және бұл робот жасау дегеніміздің өзі қанша уақытта алды? Өз жобаларыңызбен таныстырып өтсеңіздер. Енді жалпы робот білесіздер, әрине өте шетелдерде, дамыған елдерде өте қатты дамыған. Негізгі идея сондай болды, әрине біріншіден балаларды техникалық мамандықтарға қызықтыру. Яғни президентіміз айтқандай, қазіргі таңда гуманитарлық саладан көрі қазіргі экономиканың, өндірістің, индустрияның драйвері болған техникалық мамандықтар, инженерлік мамандықтарға балаларды тарту әрине қазіргі таңда басты сала, басты мақсат деген сияқты. Сондықтан біріншіден балаларды техникалық мамандыққа қызықтыру, өткен робот деген былай қарағанда әрбірін қызықтыратын дүние ғой. Сондықтан да біздер көптеген шетелдік роботтарды білеміз, бірақ неге қазақ робот жасамасқа, неге өзіміздің қазақ тілінде сөйлейтін, қазақ тіліндегі мәтіндерге жауап беретін робот жасамасқа деген осындай ниет болды. Негізінен енді біздер оған дейін де көптеген өндірістік жобалар жасап жүрдік, бірақ біз енді нақты осы практикалық ғылыммен көп айналысамыз, колледж болсақ та, бірақ енді біздер жарнама жағына көп мән бермейміз, өзіміздің саламен жасап жатырмыз. Енді робот болғаннан кейін әрине жұртты елең еткізген шығар деп ойлаймыз. Бірақ оған дейін де біз өте көп жобаларды жасағанбыз, ұсынғанбыз, көптеген республикалық шынайы жоба жарыстарында бас жүлде алып жүргенбіз. Қысқа нұсқа тоқталып кетсеңіз, қандай жобалар бұған дейін жүзеге асырылған? Енді бұған дейін көптеген ақылды жылыжайлар, көбіне өндірістік автоматтандыру бойынша ақылды үй жобалары, қысымның, судың деңгейлерін тұрақтандыру, автоматтандыру деген сияқты көптеген жобалар жасап жүрдік. Колледжімізде жасадық, көбіне оқу стендтер, сабақтарда қолданатын, қазіргі таңда Ресей мемлекеттерінен шығатын оқу стендтерін біздер өзіміз жабдықтап жасап жүрміз. Өйткені оған біздің айтқанда потенциалымыз, деңгейіміз жетеді. Сол бойынша енді бұл робот деген сондай бір жұртты қызықтыру үшін біріншіден сондай нәрсе таңдап алынған. Оған дейінде бір негізгі сұлбасы, Қазпоштада да бір арнайы бір экспо көрмесінде де болды осыған типтес ұқсас роботтар. Соның негізінде жұртты қызықтыру үшін, екіншіден мамандыққа тарту үшін жасалған идея болады. Ал Тайыр, дәл осы роботтың артықшылықтары, функциялары туралы айта өтсең. Яғни ол біздің робот қазақша пәрмендер түсінеді, яғни қазақша сұрақ қоятын болсақ, ол қазақша жауап беретін болады. Яғни кез келген сұрақтарға жауап бере алады. Оның арнайы бағдарламамен жасаған болатынбыз. Яғни бағдарламаға арнайы сұрақтарды жазып қоямыз, сол сұрақтарға жауап бере алады. Және де кез келген мысалы бөлмеге мысалы жарықтандыруды қосуға болады, желдеткіштерді қосуға болады, жарық шамдарын қосуға болады. Адамның қолымен жасалатын іс-әрекеттерді робот өзі орындай алады демекке. Жарықтарды сөндіру, жарық қосу дегендердің барлығын. Идеяның авторы өзіңсің. Ағайымыз екеуміз жасаған болдық. Қанша уақыт кетті бұған шамамен? Яғни кемінде 2-3 ай кетеді. 2-3 ай. Жалпы идеясын құрастырғанға, ойластырғанға, бірақ нақты жасағанға, енді корпусын жасағанға, сыртқы корпустарын бәріміз өзіміз ешқандай станоксыз қолмен жасадық қой. Буға корпустарын жасап, кесіп деген сияқты. Оған 2 апта уақыт кетті, ал жалпы электроникасына, ішкі бағдарламасына оған да бір 3 апта десек, 1,5 ай уақытта бітірдік. Бұл негізі үлкен тың жобалардың бірі деп айтуымызға әбден болады, себебі еліміздің болашағы жастар дегенде жиі айтып жатамыз да, бірақ жастарға жасалып жатқан мүмкіндіктерді көбіне көрсетіп, айтыла бермей қалып жатады. Сондықтан дәл қазір осы Ақтөбе Жоғары Политехникалық коллежінің жастары осындай роботтарды жасап жүр. Ол болашақты өзгерту үшін жасалған үлкен қадамдардың бірі екендігінде айта кеткеніміз дұрыс болатын шығар. Ол жағынан әрине біздер келісеміз, өйткені қазір заман ғылыми технология өте қатты дамып жатыр. Мысалға бұрындары кеңес одағының кезінде негізі мұғалім деген ол бір ақпараттың көзі болатын болса, яғни ол кезде қазір Google-дің көзі десек, ешқандай сырттан ақпарат жоқ. Қазір ақпараттар өте көп, балаларды былай айтқанда қызықтыру қиын, әлеуметтік желі бар, оның ішінде неше түрлі иллюзия бар, ток-шоулар бар деген сияқты. Жалпы технологиялық бағытқа қызықтыру өте қиын. Сондықтан да қазір жасанды интеллект деген келе жатыр. Осының барлығы былай айтқанда біз заманға бейімделуіміз керек те. Осы бір бағыт біз қаласақ та, біз қаламасақ та, біздің бағаламызға жетпейді, осындай үрдіс келе жатыр. Біз осы бағытқа қарай бейімделуіміз керек. Енді бұрын мұғалім деген тек қана өзінің іскерлік қабілетін ғана жеткілікті білсе жеткілікті болатын болса, қазір оған басқа да көптеген қабілеттер қосылып жатыр. Сіз өзіңіздің пәндік қабілетіңізден басқа Zoom-ды, YouTube-ті, басқа да неше түрлі платформаларды білуіңіз керек деген сияқты. Қазір осындай мұғалімдерге осындай талап қойылып жатыр. Ал дәл осы жобаңызды байқауларға ұсынып көрдіңіз бе? Иә, ұсынып көрдік. Біздер халықаралық өнертапқыштыққа алғашқы қадам деген байқаудан бас жүлдені жеңіп алдық. Тағы да жас ғалым деген байқаудан бас жүлде жеңіп алды. Және де жаңағы Қазақстан Республикасы колледждерінің жаңағы үздік 100 студенті деген номинацияға қатысып, соның ішінде де осы жобаны көрсеткен болатынбыз. Жалпы бұған дейін де бұл жарыстарға қатысып жүрген, былтыр жаз айында жасалғаннан кейін осы қыркүйек айынан бастап бірнеше жарыстарда орын алып үлгерді. Бірақ ол жерде бұқаралық ақпарат құралдары көп қатты насихаттамағаннан кейін ол түсірілмеген шығар. Бізде осы жақында ғылым апталығы басталды, автоматтандыру басқару өзіміздің бірлестіктің. Сол кезде үлкен көрмелер ұйымдастырдық, сол көрмеге осы уақытқа дейін жасаған көптеген жобаларымызды ұсындық мына кіреберіс фойеге. Сонда Ақтөбе Қазақстан телеарнасын қонаққа шақырғанымызда сол көрмелерді көріп, арғарай Ақтөбе газетіне шығып деген сияқты, одан кейін бірнеше хабар телеарналары, Жібек жолы, одан кейін басқа да газеттер түсіріп, осы бір-екі аптаның көлемінде үлкен айтқанда жаңалықтар легіне іліп кеткен болады. Тамаша. Көрмесі түйінде көрмесі дегеннен олақпыз. Қазіргі кезде жастардың ғылымға деген қызығушылығы жоқ деп айтып отырмыз, бірақ бар екендігін де жасыра алмаймыз. Тура осы бүгін біздің бағдарламамызға турасынан тұздық болып отырған Тайыр бауырымыз секілді ғылым жолында өзінің қадамдарын енді ғана бастап жатқан болашақ иелерінің қатары көбейе берсін деген тілегімізді білдіргіміз келеді. Осы тұрғыда сізге сауал қойғым келеді. Қазір осындай мүмкіндігі бар балалардың идеясы бар, потенциалы бар балалардың мүмкіншіліктерін ашу үшін Ақтөбе Жоғары Политехникалық коллежінің материалдық базасы қаншалықты толыққанды жабдықталған? Біздер енді 2020 жылы жас маман жобасы аясында іске асырылып жатқан бағдарлама аясында көптеген материалдық техникалық базамыз үлкен жаңарттық. Сонымен қатар жылда да шынайы жобалар жасау негізгінен балалардың идеясымен нақты жобаларды көбіне жасаймыз. Әрине базамыз өте жақсы, әсіресе техникалық сала бойынша толығымен жетілдірілген, балалардың толыққанды білім алуына мүмкіндік бар. Одан қалса сырттан өндірістен де мықты мамандарды шақырып шебер кластар өткізіп тұрамыз. Дуалды оқыту жүйесі бойынша балалар сол өндірісте де білім алады. Керек болса дәстүрлі оқу жүйесіне қайтып келеді деген сияқты. Жалпы теорияны практикамен ұштастыру тек қана теорияның деңгейінде қалып қоймайды бізде. Теорияны меңгергеннен кейін практикалық жұмыстармен өте жиі айналысамыз. Зерттеу жұмыстармен жиі айналысамыз. Оған біздің жалпы педагогикалық құрамның деңгейі өте мықты. Техникалық ғылымдар магистрлар бар. Жақсы-жақсы білімді, үш тілді меңгерген өте жақсы азаматтар мен азаматшалар, педагог қауымының құрамы өте жақсы. Балаларға, үйренем деген балаға, былай айтқанда жетілік деңгейде білетін педагогикалық құрам бар қазіргі. Яғни қолдау бар, тәжірибеге көбірек көңіл бөлесіз. Иә, әрине. Ал Тайыр, дәл осы жобамен жұмыс жасауда, роботты құрастыруда қандай да бір қиындықтар болды ма? Яғни, маған барлығын үйреткен осы жетекшім болатын. Яғни, оның ішінде программалау бар, және сыртын жасау бар, яғни көбінесе программалауда осы ағайымыз үйреткен болатын. Ал жалпы қазіргі таңда ғылым саласына қандай баға бересіз? Енді қазіргі таңда ғылым саласына мен жаңа айтып отырмын ғой, мұғалім деген сондай бір мен мұғалім дегенде былай көремін да, іскерлік ол тек қана бір пәндік қабілетін біліп қана қоймау керек те. Ол ода бір бірнеше қабілеттердің жиналығы, былай айтқанда мұғалім деген тұлғалық дамумен өсу керек, өткен ол негізгі былай айтқанда бірінші маман иесі болғандықтан мамандықтардың төресі дейміз ғой. Сондықтан ол тек қана өзінің осы ғылыми саласын, осы пәндік қабілетін білу жеткіліксіз, оған әрине адами қабілеттері оның мықты болу керек, менталды қабілеттері мықты болу керек. Яғни әрбір шәкірттің өзін баласы сияқты жақсы көре білу керек. Сондықтан мен қандай да бір педагогты айтып жатса, оның біріншіден осындай жеке адами қасиеттеріне бірінші баға беремін. Ал ол басқа да іскерлік қабілеттер деген нәрселер ол тозатын қабілеттер. Былай қарасаңыз, қазіргі таңда бір кездері бір экономика саласы өте мықты болатын, кейіннен бір заңгерлік сары мықты болатын, одан кейін мына мұнай саласы, қазір IT саласы деп жатырмыз. 5 жылдан кейін ол IT саласы актуалды болмауы мүмкін, өйткені айтып жатырмын ғой жаңа. Мына технология өте қатты дамығаннан кейін қазір мына өркениеттердің былай айтқанда шекарасы қысқарып келе жатыр. Бір ұрпақ бір өркениетте бірнеше ұрпақ өмір сүретін болса, қазір бір ұрпақтар поколение бірнеше өркениетті көріп үлгеріп отыр. Мысалы, біздің өзіміз қарапайым түрлі түсті телевизорге келіп, қазіргі кинодан көріп жатқан фантастикаларымызды қазір қолмен былай айтқанда тікелей эфир ұйымдастыру бұрын қандай қиын болатын. Қазіргі таңда кез келген адам өзінің телефонымен Zoom деген сияқты неше түрлі платформалармен телефон ұйымдастыра алады. Енді осындай бір қарқында дамып жатқан технологияда әрине біз өзіміздің қашан тоқтаймыз, осындай бір өзгеріске бейімделе берсек біздің адами құндылығымыз қайда деген сияқты, бұны тоқтайтын шегі бар ма деген кезде әрине ешқашан өшпейтін қабілеттер бар да. Қандай бұл IT заманда өмір сүріп жатсаң, сен бір керемет бір роботтардың заманында өмір сүріп жатсаң да, бір сондай бір өшпейтін қабілеттер бар. Ол әрине сүйіспеншілік, патриоттық, отанға деген, өзіңнің былай айтқанда жұмысыңа деген адалдық деген сияқты. Ал айтпесе, елімізде өте көп білімді азаматтар бар, көптеген дипломдар бар, бірақ әлі білімі бойына сіңбеген деген сияқты. Ол неге? Ол жаңағыдай жұмысқа деген махаббаттан, жауапкершіліктен туатын нәрсе. Сондықтан педагог дегенге бірінші мен кезекте сондай бір өзінің адами тұлғалық қабілеттерін бірінші орынға қоямын. Ал қалған іскерлік, пәндік қабілеттер деген ол уақытқа байланысты, толықтыра беретін, заманның ағымына байланысты келе беретін нәрсе. Үйренем десең, жаңа айтады ғой, біліміне қарай болыс деген сияқты. Біліміне қарай адамдарға солай болса, әрине адам шабыттанады, жасай алады деген сияқты әртүрлі жобаларды. Бұл ең алдымен адамдық тұрғыда, екінші педагог ретінде кәсіби маманның гуманистік құндылықтарды сақтауы есептеледі. Енді Тайырға соңғы сөз кезегін бергім келіп отыр. Тайыр, енді танымалдылық дегенді өзің қалай түсінесің? Бір уақытта барлық бірдей телеарнадан осындай студент роботты жасап шығарды, жетекшімен бірге деген танымалдылыққа ие болып кетемін деп өзің ойламаған болсан керек. Себебі танымал болу үшін ғана роботты жасамайды ғой. Ол өзіңнің ең алдымен идеяң болды. Тура сол секілді, бірақ қазір сенің қатарластарыңның бір басым көпшілігі деп айтайық, барлығы бірдей емес, басым көпшілігі тек жеңіл бір атаққа, жеңіл танымалдылыққа ие болып кете жатады. Ал сен ғылымның жолын таңдапсың. Ғылымның жолы ауыр жол деп Әбу Насыр Әл-Фараби айтқандай. Өзіңнің қатарластарыңа қандай кеңес берер едің? Не болмаса не айтар едің? Ең алдымен осы роботтар жасаған кезде бұлай болатын деп ойлаған жоқпыз. Яғни басында колледжімізге келген адамдарға өзіміздің колледжімізді таныстыруға, яғни сондай робот жасайтын идея келді басында. Және де осы роботты ары қарай дамытуға әлі идеяларымыз бар. Яғни оған ішіне арнайы принтерлер қоюға, кез келген адам, яғни студенттер келіп, өзінің керекті справкілерін лезде шығарып алуға болады. Қатарластарыма айтарым, өз сүйген істермен айналысу керек. Яғни алдағы болашақты ойлау керек. Айтарым сол. Ал алдағы жоспар қандай? Алдағы жоспар әрине бізде проекттер легі тоқтаған емес, өйткені мен өзім бірнеше мемлекеттерде тағылымдамада өткен, Германияда болдық, Францияда, Польшада деген сияқты. Ол жақтың технологиясын көрдік, әрине олар өте қатты дамып кеткен. Сондықтан енді алдағы жоба әрине бұл роботты қайтадан конструкциясын өзгерту бізге тиімсіз. Сондықтан мүмкін роботтардың эволюциясын жасармыз. Бұл 2023-тің бір смарт қанатты берілген роботты болсын. Алдағы уақытта әрине жетілдірілген қазіргі таңда жасанды интеллекттің жаңа мүмкіндіктер шығып жатыр. Еркін қозғалатын деген сияқты жаңадай қосымша анықтамаларды шығарылатын жаңа бір робот жасап шығаруымыз мүмкін. Басқа да проекттеріміз көп-ақ. Агробизнес саласына, жаңа да IT саласына байланысты жобаларымыз көп. Енді ол әзірше құпия болсын. Алдағы уақытта мүмкін олмен де бөлісіп қалармыз. тамаша ендеше жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта да осылай тың жобаларыңыз көп болсын. Біздің студиямызға сұхбатқа келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Шапқан жерден бәйге алып, батқан жерге дарыған шәкірттеріңіздің, студенттеріңіздің қатары көп болуын тілейміз. Алдағы уақытта да дәл осындай жобалармен, үлкен тың жаңалықтармен еліміздің сүйіспеншілігіне бөленіп, халықтың сүйіспеншілігіне бөленіп, жұмыстарыңыздың тек сәтін берсін. Рахмет.